Рахмет, Иван. Армысыздар. Қазақстан Республикасы президенті жанындағы орталық коммуникациялар қызметі баспасөз конференциясын бастайды. Бүгінгі баспасөз конференциясы Нұрсұлтан Назарбаев қоры мен Елбасы академиясының ел үміті бастамасының ауыл оқушыларын дамытуға бағытталған жобаларына арналады. Осы орайда студия қонағымен таныс болыңыздар. Елбасы академиясының басқарушы директоры Әнуар Жанғозин. Әнуар Қанатұлы, сөз тізгін өзіңізде. Мархабат. Рахмет, қайырлы күн, құрметті бүгінгі баспасөз конференциясына қатысушылар. Еліміз тәуелсіздік алғалы, дарынды балалар мен жастарды анықтап, оларға қолдау көрсету әрдайым мемлекет басшылығының ерекше назарында. Осы мақсатта 2019 жылдан бері Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың ел үміті бастамасы жүзеге асырылып жатыр. Осы бастама аясында ауыл мектептерінде білім алып жүрген оқушыларды дамыту мен ынталандыруға бағытталған жобалар туралы қысқаша баяндағым келеді. Бірінші жоба – мың бала ұлттық олимпиадасы. Бұл жоба 2 жыл қатарынан жүзеге асып келеді. Осы олимпиаданы Нұрсұлтан Назарбаев қоры мен Елбасы академиясы білім және ғылым министрлігінің қолдауымен ұйымдастыруда. 2 жыл ішінде олимпиада 400 мыңнан астам баланы қамтыды. Олардың барлығы ауыл мектептерінде оқитын 5-ші және 6-ші сынып оқушылары. Бүгінгі таңда өткен жылдың жеңімпаздарының 100-ге жуығы дарынды балаларға арналған мамандандырылған мектептерде оқып жатыр. Осы мектеп директорларымен үнемі байланыста болып, оқушылардың оқу үлгерімі жоғары екендігіне көзіміз жетіп отыр. Ал олимпиаданың негізгі 3 ұстанымы бар. Бұл ашықтық, қолжетімділік және инклюзивтілік. Кез келген ауыл баласына қолжетімді болу үшін олимпиадаға тіркеу және тестілеу онлайн өтті. Барлығы қалыс қалмай құлағдар болу үшін Елбасы академиясының YouTube каналында және әлеуметтік желілерде вебинарларды тікелей эфирде өткізіп, олимпиадаға тіркеу және қатысу жөніндегі барлық нұсқаулықтар берілді. Нәтижесінде осы видеолар 124 мыңнан астам қаралым жинады. Осылайша біз қатысушылардың цифрлық қабілеттерін қалыптастырдық деп айтуға болады. Қызығушылық танытқан барша балалар интернетке қосылған кез келген құрылғы арқылы санаулы минуттар ішінде тіркеле алды. Сондықтан осылайша биылғы олимпиадаға 4 мыңнан астам ауыл мектептерінде оқитын 5-ші және 6-ші сыныптардың 150 мыңға жуық оқушысы тіркелді. Бірінші кезінде оқушылар үйде отырып ақ тестті тапсырды, ал интернет жылдамдығы төмен болғандарға мектепке барып тапсыруға мүмкіндік берілді. Директорге сүйенсек, планшет пен компьютер арқылы тапсырғандар 29%, ал ұялы телефон арқылы 75% тестті тапсырған. Сондықтан басым көпшілігі осы олимпиадаға ұялы телефон арқылы, бірінші кезеңге ұялы телефон арқылы қатысты. Екінші кезеңде тестілеу, өңірлік тестілеу орталықтарының базасында өтті. Осы орталықтарға әрбір қатысушыны тасымалдау және тамақтану шығындары жергілікті әкімдік бюджетінен қарастырылды. Сондықтан тестті еркін тапсыруға барлық жағдай жасалды. Одним из важнейших принципов олимпиады «Мың бала» является прозрачность. Ключевым критерием для нас являлось то, чтобы участниками могли стать только ученики сельских школ, которые не менее 2 последних лет обучаются в сельских школах. Поэтому проверка соответствия данному критерию была очень важным для нас. И в этой связи нами была впервые проведена интеграция с национальной образовательной базой данных, которая содержит всю необходимую информацию об учениках. И таким образом, через эту интеграцию мы смогли в автоматизированном режиме проводить сверку данных и допуск только тех участников, которые соответствуют этому требованию. Учитывая онлайн-формат олимпиады, было использовано несколько вариантов заданий, которые постоянно обновлялись, чтобы избежать возможности списывания. Само тестирование было направлено на оценку навыков логического и пространственного мышления. Уникальность заданий и вопросов исключала возможность нахождения их в интернете. Ну вот мы в том числе на экране показываем примеры заданий на логическое и пространственное мышление.
Второй тур прошел с 5 по 19 мая на базе 54 региональных центров тестирования. Эти центры имеют опыт проведения единого национального тестирования и квалификационного тестирования педагогов, оснащены системой видеонаблюдения, у каждого участника имелся индивидуальный компьютер, поэтому обеспечена была максимальная прозрачность и безопасность. Задания второго этапа также являлись уникальными, и они содержали вопросы на знание родного языка, английского языка и математики. При этом следует отметить, что здесь не столько даже академические знания проверялись, сколько умение применять эти знания на практике. В целом во втором этапе приняло участие порядка 4000 учащихся. Третий важный принцип нашей Олимпиады – это инклюзивность, поэтому не случайно первый этап был нацелен именно на проверку навыков логического и пространственного мышления, потому что, исходя из различных исследований, мы видим, что качество преподавания в разных регионах находится на разном уровне, особенно это касается сельской местности. И вместе с тем сельские ученики имеют очень высокий уровень навыков и способностей, поэтому для нас было важно выявить именно таких учащихся, чтобы предоставить им возможность развития в дальнейшем их потенциала. По результатам первого этапа были отобраны 5000 финалистов, показавших наивысшие результаты в разрезе регионов. Следует отметить, что средний балл первого этапа среди финалистов из 400 составил 343, что показывает достаточно высокий уровень навыков сельских школьников. Результаты же второго этапа не такие высокие, и это на самом деле еще раз подтверждают те результаты, к которым приходит исследование ПИЗа на протяжении нескольких лет, о том, что у нас есть проблемы не только с академическими знаниями, и также с применением их на практике. Именно поэтому мы предусматриваем дальнейшее обучение всех финалистов в онлайн-школе Бергеоку Академии Елбасы, где не только делается акцент на знаниях, но и на практике применения этих знаний. А что касается 1000 победителей Олимпиады, то 500 из них, будучи учениками 6 классов, они получают возможность продолжить обучение в специализированных школах для одаренных детей. Это Республиканская физико-математическая школа, лицей БЛИМ инноваций и школы ДАРЕН. А 500 учащихся 5 классов, кроме того, что смогут обучаться в онлайн-школе Бергеоку и готовиться к Олимпиаде следующего года, также в следующем году они смогут сразу участвовать на втором этапе, минуя первый. И в случае победы также получат возможность обучаться в школах для одаренных детей. Аул мектептерн ухшларна сапалы билим беру мақсатында жүзеге асырылып жатқан келесі ауқымды жоба ол Елбасы Академиясының бірге оқу онлайн мектебі. Жақында ғана бұл онлайн мектеп өз тарихында алғашқы оқу жылын аяқтады. Онда мың бала олимпиадасының финалистері мен жеңімпаздары оқып жатыр. Онлайн мектепте оқушылар синхронды форматта ғана емес, асинхронды бағытта да оқи алады. Алғашында пікірталас алаңы форматында бастама алған жоба бүгін онлайн мектепке дейін кеңейтілді. Пилоттық кезінде онлайн мектепке мың бала ұлттық олимпиадасының финалистері болған 3000-нан астам ауыл оқушылары қабылданған болатын, ал қазіргі уақытта 48 топта 1500-ға жуық оқушы білімін жетілдіріп отыр. Онлайн мектепті жүзеге асырудың бірнеше бағыты бар. Біріншіден, негізгі пәндерге қосымша білім беру онлайнмен қатар офлайн форматта жүзеге асады, сондықтан әр оқушы өзіне ыңғайлы формат таңдай алады. Біз осы онлайн мектепте негізгі пәндерге мән беріп отырмыз. Бұл математика, жаратылыстану, қазақ, орыс және ағылшын тілі. Оқу процесі 2 ауысым бойынша жүріп жатыр. 2020-2021 оқу жылында жалпы 9000-нан астам онлайн сабақ өткізілді. Для преподавания в онлайн-школе Бергеоку мы отбираем учителей, которые могут именно эффективно преподавать в онлайн-формате. Для этого необходимы специальные навыки. Сейчас у нас работают 42 учителя. Это учителя Назарбаев интеллектуальной школы, Республиканской физико-математической школы и ведущие столичные учителя. Причем за качеством преподавания постоянно мы следим. Работают координаторы, методисты, которые просматривают уроки, посещают их в онлайн-формате. И неотъемлемый компонент также является воспитательная работа. То есть кроме академических знаний мы проводим
часы воспитательные. Для этого в школе работают 14 тьюторов, которые постоянно поддерживают связь с учащимися, родителями и проводят занятия по таким темам, как эмоциональный интеллект, тайм-менеджмент, кибербезопасность, цифровой этикет и так далее. Надо отметить, что средний показатель успеваемости учащихся в онлайн-школе составляет 82%, достаточно высокий показатель, уровень активности практически 100%. Конечно же, мы не нацелены на то, чтобы заменять традиционную школу онлайн-аналогами. Вместе с тем видим, что онлайн-обучение может успешно дополнять традиционную школу, особенно в сельской местности, где качество преподавания иногда не совсем доступно. Поэтому в ближайшие перспективы мы планируем расширение контента для обучения учащихся 10-11 классов, причем не только сельских школ, но и городских, возможно, это окраинные школы. И также мы планируем охватить в целом дополнительно порядка 10 тысяч учащихся, в том числе из многодетных и малообеспеченных семей. Акцент будет сделан на развитии также языковых компетенций, математической грамотности и подготовке выпускных классов к единому национальному тестированию. Еліміздің ертеңі бүгінгі жас ұрпақтың қолында болған соң, олардың дамуына жағдай жасау біздің ең басты мақсатымыз. Осы бағытта біздің серіктестерімізге, үкімет, жергілікті әкімдіктерге, үкіметтік емес ұйымдарға алғысымызды білдіргім келеді. Осы жұмыстың нақты нәтижелерін біз көріп отырмыз, сондықтан жобалар ары қарай жалғасын табатынын сеніммен айта аламын. Назарларыңызға рахмет. Рахмет. Еліміздің ертеңі болашақ жастар деп дәл айттыңыз. Баяндамаңыз өте тамаша, нақты айтылған барлығы. Осы орайда үш сұрағымыз бар еді. Сізге дайындаған арнайы солардың алғашқысын оқуға рұқсат етсеңіз. Қалада сабақ беретін мұғалімдерге ауыл балалармен жұмыс деген қиын емес пе? Қиын емес. Мен атап өткендей, біз мұғалімдерді іріктейміз, себебі біз үшін тек қана білікті мамандар ғана емес, онлайн түрде тиімді сабақтарды өткізетін мамандар керек. Сондықтан олар кез келген оқушылармен тиімді түрде онлайн сабақтарды өткізе алады. Ауыл мектептерінен болса, қала мектептерінен болса, оларға айырмашылық жоқ. Және де біз міндет түрде әр сабақты қадағалап, онлайн түрде не болмаса, содан кейін видео нұсқаларын қараймыз, жоғары сапаны қамтамасыз ету үшін. Рахмет. Почему участвуют ученики 5-6 классов? На самом деле, это возраст, который после завершения начальной школы является очень важным с точки зрения развития навыков, знаний. То есть в этом возрасте именно начинается более углубленное изучение предметов. И также в этом возрасте ученики могут проявить свои навыки. То есть мы, отбирая в этом возрасте, можем уже с большей уверенностью говорить о том, что отбор более прозрачный. И, соответственно, после этого, если мы будем развивать детей, у нас достаточно времени для того, чтобы в полной мере развить их академические способности и также навыки. Жалпы биыл бірінші олимпиаданың бірінші кезеңіне қатысушылар саны жалпы былтырғыдан азырақ екен. Бұл неліктен? Бұл бірінші кезең, өткен жылда біз бірінші кезеңде тестілеу өткізген жоқпыз. Балалардың ағымдағы оқу нәтижелерін талдап, осылайша ең жоғары көрсеткіштер бар балаларды анықтадық. Ал биыл біз арнайы тестілеу өткізіп, соған балалар қатысу керек болған. Сондықтан биыл былтырғы жылмен салыстырғанда азырақ бала қатысты, бірақ 100 мың бала қатысты дейміз, ол өте жоғары көрсеткіш. Әсіресе ауыл балаларына олимпиада қол жетімді болды деп айтуға болады. Ануар Қанатұлы, жалпы істеріңізге сәттілік тілей отырып, осындай толыққанды ақпаратпен бөліскеніңізге алғыс білдіреміз. Істеріңізге сәттілік, келесі кездескенше аман сау болыңыздар, құрметті көрермендер.